Абай атындағы қазақ ұлттық опера және балет театрының ұжымы 40 жылдан кейін норвег композиторы Херман Левенскольдтің Сильфида қойылымын қайтадан сахналады. Балет сюжеті орман перілері жайлы Шотланд аңызына сүйенеді. Труппаның көркемдік жетекшісі Гүлжан Түткібаеваның айтуынша, екі ғасыр бойы өзінің қайталанбас тарихымен романтикалық рухын сақтап келген көне балетті өнерсүйер қауымға заманауи бағытта ұсыну біраз қиындық тудырған. Сол себепті бұл қойылымға шетелдің кәсіби мамандары да жұмылдырылған. Осы сахнада алғаш рет 1984 жылы қойылған. Ол көп жылдар бойы сахналанып жүрді, бірақ қазір барлық костюм жарамсыз болып қалды. Кезгелген қойылым өзгерісті қажет етеді ғой. Оның үстіне біздің театр жас әртістермен толықты. Қойылымдарымызда жаңарды. Сильфида қойылымын заманауи бағытқа келтіру үшін жаңа киімдер тіктірттік. Бұл қойылымда Ресейден кәсіби мамандарды шақырдық. Шотландтың таңғажайып әуені, жұмбақ кейіпкерлер қақтығысы, жас шаруа мен фея жайлы өрбитін оқиға желісі ешкімді бейжай қалдырмаса анық. Әлемге әйгілі спектакль, романтикалық спектакль. Бүгін жабық көрсетілімде өздеріңіз көресіздер, тамашалайсыздар, куәсі боласыздар. Әрине, біздің театр үшін биылғы жыл өте тарихи жыл болып саналады. 90-шы маусымның жабылуы, 90 жылдығы театрдың. Әрине, бұндай театр бұл тек қана Алматы қаласындағы альма-матер емес, бүкіл Қазақстан үшін жақын және алыс шетелдер үшін біздің Қазақстан мәдениетіндегі тарихындағы орны ерекше театрлардың бірі. Спектакльдің балет тарихында алар орны бөлек. Қойылымның алғашқы тұсаукесері 1832 жылы Париж қаласында өткен. Араға 4 жыл салып көрнекті композитор Херман Левенскольдтің шығармасы негізінде қойылған Сильфида көптеген театрда 188 жыл бойы жалғасып келеді.